Так, ауылға кеп қалған сияқтымын. Бүйтіп жүрейін. Е, міне, ауылға кеп қалдым. Кірейік ауылға. Машинамды осы жаққа қоя салайын. Мынаны өшіруді ұмытып кетіппін ғой. Есік жабайық. Мә, ішіне кірейік. Ема, сол баяғыша тұрғаннан өзгерту керек. Так, комнатама барайын мен. Ема, мына колалар әлі тұр ғой. Елдер ашып кеткен шығар уже. Мә, мына компьютер бүкіл тұрған жақта. Қой, кухняға барайын мен. Қарным ашып кетті. Е, айтпақшы, мен видеомды бастағалы камерам қосайын. Хей, барлықтарыңа сәлем, достар, сендермен бірге мен, Ердок KZ. Достар, қалайсыңдар? Короче, мен қазір тамақ ішіп алайын деп жатырмын, бірақ мына жақта деген продуктылар ашып кеткен. Мына алмалар баяғыдан бері тұр. Е, магазинге барып келейін. Ей, тоқта, достар, біздің ауылда магазин жоқ қой. Е, біз ауылға магазин саламыз, достар. Давайте магазин саламыз. Қазір қайта салсақ, мына грядкені қоя бер. Біз мына жаққа салайық, сол баяғы. Енді осы жаққа салатын боламыз қазір. Сендер көріп отыра беріңдер. Достар, мен қазір қолымдағы блоктармен осы артымда тұрған, алдымда, артымда тұрған жерге магазин салатын боламын. Өздерің көріп отыратын боласыңдар. Достар, сендер арнаға тіркеліп, лайк басып кет. Ал мен ендеше салайын. Достар, мен магазиннен осылай уже бітіп қалдым, жартысын почти. Полын, жандарын, төбесіне шетелді істесем. Достар, мен жандарын және крышасын бітірдім. Енді соңғы нәрсе қалды, өздерің оны көретін боласыңдар. Міне, достар, мен шетелді салған болатынмын. Бір подписчигім ауылға магазин салып шығаршы деген соң салдым, енді іші ғана қалды. Достар, мұнда помидор, груша, банан, сондай алмаларды қойдық. Достар, мен мұнда нан қойдым и пирог, тағы колаларды толтырып қойып тастайын. Суық болып тұр іші. Так, мұнда корзина қой. Адамдар бүйтіп жоқ, қоймайын ба? Қалай қояды мынаны? А, осылай қоя салайын, өйстіп алып кетеді. Достар, мен мұнда свежий мынандай грилдарды қойып қоятын боламын. И тағы мұнда ойыншықтарды қояйын ба? Достар, магазинді өстіп салып жатырмыз. Мұнда корзина болады заттар салатын, мұнда алма, солар, груша, мұнда сулар, пирог, нан. И сосын мына жақта ойыншық түрлі. Сонымен мына жақта мороженое, грилдар. Мына жаққа өзім адам қойып қоятын боламын, сатушы. Магазин осындай болды іші. Достар, сендерге видео ұнаған болса, лайк басып, тіркеліп кетіңдер. Сендермен болған мен, Ердо KZ. Сау болыңдар. Видео қысқа болса, кешірім сұраймын.